Халқпен билік бағдарламасы бүгінгі жұмысын бастайды. Амансыз ба, құрметті көрермен, өздеріңізбен бірге әріптесім Шудин Саетов және мен Жанерке Хумар. Эфир телеканала «Отырар» продолжает программу «Народы власти». Как всегда, с вами вместе в этой студии моя коллега Жанерке Хумар и я, Шудин Саетов. Здравствуйте. Құрметті көрермен, студия қонағымен танысын болыңыздар. Бізде бүгін қонақта Шымкент қаласы дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары Ермек Дәрмет мырза келіп отыр. Қош келдіңіз. Уважаемые телезрители, у нас сегодня в гостях Ермек Аманжолович Дарменов, он же заместитель руководителя управления спорта по третьему мегаполису нашей страны. Уважаемые телезрители, если есть вопросы, звоните 21-44-50. Также мы вещаем в прямом эфире на официальном аккаунте в Instagram. В прямом эфире можете оставлять свои вопросы, мы обязательно адресуем их нашему спикеру. Я 21-44-50. Спорт саласына қатысты қандай да бір сауалыңыз болса, мархабат дейміз. Хабарласыңыздар, жолдаңыздар, біз міндетті түрде оқимыз, сұрақты жолдаймыз. Және де экранда көрсетілген WhatsApp номеріне хабарлама жазыңыз. Инстаграмда тікелей шығарылымда отырғанымызды да естеріңізге сала кетейін. Ол тікелей шығарылым арқылы да сұрағыңызды жолдауға болатын ескертеге кеткім келіп отыр. Тағы да қош келдіңіз деп отырып, біз сұхбатымызды бастайық. Ермек Аманжолұлы, спорт саласы Шымкент қаласында жылда қалай қорытындылады? Жалпы енді біз бұқаралық ақпарат құралдарында да бір ресми түрде есеп берген боламыз. Енді бүгін осы тақырып басында да айта кеткенін өте жөн деп есептеймін. Себебі жалпы Қазақстан бойынша әрине биылғы жылда спорттың ақсағаны бәріне мәлім. Ол олимпиада жетістіктері, көрсеткіштері бойынша. Бірақ жалпы Шымкент қаласына жаман деп есептемеймін, себебі біз осы өңірлер ішіндегі Шымкент қаласы ең жоғарғы нәтижемен көрсетті. Оның ішінде мысалы жоғарғы спорт түрлерінен, олимпиада ойын түрлерінен айтатын болсақ, екі спортшымыз Дархан Асадилов, содан кейін Берульцева, Софа қарындасымыз, олар жазғы олимпиада ойындарынан қола жүлдегер болатын және бокстан білесіздер, алтыншы орынға дейін жүлде орындағы саналады. Ол жерде Сейфуллин боксшымыз бар, ол жерде бесінші орынды иемденді. Сөйтіп медальдық көрсеткіштермен және жүлделік орындағы бесінші орынмен Қазақстан бойынша біз жоғарғы нәтижеде көрсеттік. Одан бөлек білесіздер, жылдың қорытындысы бойынша жылдың аяғында осы Азия ойындары бар, әлем чемпионаттары бар. Ол жерде де біздің енді мынау олимпиада ойын түрлері бойынша Сабырхан Махмудхан Сабырхан бауырымыз өзі әлем чемпионатында күміс жүлдегермен жүлдегер болды. Содан кейін Чонтей ауыр атлетикадан Чонтей әлем чемпионы атанды. Сол секілді бірнеше спорт түрлері бойынша бізде әлем чемпионаттарын жалпы көрсеткіште 70-тен астам әлем чемпиондарын жеңіп алған ойыншылар болады. Әрине бұл жерде спорт олимпиада түрлері және олимпиада емес түрлерімен шектелі айтылады, қорытындылады. Енді одан бөлек бұқаралық спорт, ол бірден бірі біздің жалпы спорт басқармасы үш бағытта жұмыс жасайды. Ол бұқаралық спорт, екінші инфрақұрылым, содан кейін жоғарғы спорт түрлері. Білесіздер, бұқаралық спорт түрлерінде де біз биылда аз іс-шара емес, бірнеше іс-шараларды өткіздік. Оның ішіндегі мысалы үлкен ой болатын орны бар. Қала әкімі Мұрат Айтенов мырзаның бастамасымен қалада мынау жастар лигасы бастама алды. Оның ішіндегі мынау вуз сұздарының арасындағы жарыста ол да өзінің ойынын бастап мәресіне жетті. Ал мынау жастар лигасында оқушылар арасындағы ойын жарысымыз әлігі жалғасады. Ол созылмалы келесі жылға, яғни 22 биылға өтіп жатыр. Бұл шара өзі алдыңғы жылы үлкен нәтижесін берген болатын. Спорттың төрт түрі бойынша біз өнер көрсетеді. Олар ол футбол, волейбол, баскетбол және шахмат түрлері бойынша биыл да сол бағытта ойнадық. Бірақ биылғы өзгерістеріміз бұқаралық спортты дамыту барысындағы, жастарды спортпен баулу барысындағы, үлкен салауатты өмір сақтау барысындағы, ел президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдамасында айтылғандай, мына бұқаралық спортты дамытудағы 31-32% асыру,
жоспарына бүгінде сол бақытында біз вуз суздарын арасындағы ойын түрлерін емдастырып, өші түрлерген жұмыстар жасады. Одан бөлеп, біздің спорт мекемелерін арасындағы, содан кейін ауылыларын арасындағы, мысалы үлкен жарыстарды өтіп атыр. Одан бөлеп, біздеге календарный планға байланысты, өжердейді қырғын біраздар жұмыстар жасалған болатын. Түсінікті. Енді көптің білгісі келетін бұл қысқа олимпиада, е? Қазір енді коронавирус індет тағы да өршіп тұр. Бұл олимпиада бола ма? Біздің Шымкенттен қанша спорт жолдама алды? Қандай спорт түрлерінен барады? Осы қанда кішкене тоқталып өтсеңіз. Әрине, сұрағыңыз өте жөнді. Бүгінгі таңда актуальный вопрос дейді. Негізі алып тұрған мәселенің бірі әрбір осы олимпиада ойындарымен спорттың бағасын беріп атады. Білесіздер, оңтүстік Қазақстан облысы бұрынғы қазіргі таңда Шымкент өңірінің Қазақстан оңтүстігінде орналасып, әлі бірде бір қар жаумаған жердің өзінде біз бүгінгі таңда өкінішке орай деп айтайық, бірақ қуаңшылық деп та қосып айтайын. Өкінішке дегеніміз жоспарда екі лицензия жоспарлағанбыз, мүмкін үшіншісі бола ма деп. Бірақ бүгінгі таңда бір лицензияны ұтып алып отырмыз. Ол жерде сол бір лицензиямыз өзі Қашырбаев Шырзот деген өзіміздің шәкіртіміз, өзіміздің бала Шымкенттің тумасы, Пушкин мектебінде оқып, әлі кейін сол жерде бүгінгі таңда Мадан Сапарбаев университетінің студенті. Сол фристайл спорт түрі бойынша лицензия ұтып алып, бүгінгі таңда Пекин олимпиада ойыны, қысқа олимпиада ойындарына бүгінгі сборларына аттанып кеткен жағдай бар. Жалпы бүйтіп айтсақ та болады, әлгінде Қазақстан бойынша негізінде 87 лицензия ұтылып алған, бірақ қатысушылардың саны 34 ол жердегі. Әрине, әртүрлі дисциплина болған екен, олар тұрған. Соның ішіндегі біреуі біздің Дилшат бауырымыз. Ол жерде енді білесіз, бағана сөзін айтып кеттім, оңтүстікте қар жаумаған жерде бүгін фристайл спорт түрі бойынша мен ойлаймын, кейбір қар бар облыстар бар, лицензия жоқ деп мақтанғанымыз ғой. Енді әркім өзінің шапанын тартады ғой, өзіне қаратай. Түсінікті. Жеңіспен оралуын тілейміз әрине. Мақтаныш қолып айтып отырайық, құдай қаласа. Уважаемые телезрители, звоните к нам в студию 21-44-50. Мы также вещаем в прямом эфире на нашем официальном аккаунте в Инстаграм. Ермек Аманжолов, скажите, пожалуйста, давайте начнем с главного, наверное, основного события. Это Олимпиада. Кто будет представлять, какой вид спорта, сколько человек у нас поехали именно с Шымкента? Олимпиада, Пекин... зимняя. Зимнюю Олимпиаду. До этого я на казахском сказал. Вообще, в целом, по Казахстану у нас на сегодняшний день завоевано 87 олимпийских лицензий, то есть, а участников 34. Из них, конечно, один наш воспитанник, это Дилшот Хашарбаев, то есть он лицензиат и участник зимних олимпийских, пекинских зимних олимпийских. Один, да? Да, один. Да, и вначале на казахском я сказал, что, к сожалению, и с радостью, можно сказать, к сожалению, подчеркну, почему? Потому что мы планировали вообще две лицензии вдруг и надеялись на третью лицензию. К сожалению, это не получилось. Это как раз было связано, отменили лицензионные соревнования в связи с ковидом. То есть Шырзот выиграл до этого, и у нас были шансы. Но в основном мы с одним лицензием из тех областей, которые вообще не видели снег, так скажем, на сегодняшний день по фристайлу будем участвовать и будем представлять город Шымкент на сегодняшний день. Я знаю и верю нашему спортсмену, сборнику, то есть покажет неплохой результат. В принципе, и мы и раньше неплохой результат показывали по фристайлу. Свою лепту, так скажем, отрицательную лепту внес ковид, к сожалению. Ну, сейчас, на сегодняшний день, одна лицензия у нас. Как фамилия Дилшот? Дилшот Хашербаев, Дилшот Дильмратович. О, Шырзот Дильмратович. Шырзот, да. Шырзот. Мы желаем Шырзот удачи и самое главное, чтобы он приехал с золотой медалью. Да не важно, какая медаль, но главное, чтобы с победой приехал. Спасибо. Но желательно с золотой. Да, мы огромная надежда есть, конечно. Да. И хотелось бы еще, сколько вообще человек едут из страны? 87. Лицензии 34. Угу. 34 участников. Участников. Ну да, почему лицензия? Потому что один спортсмен по несколько дисциплин могут выступать. А, по несколько Да. Могут выступать. Ага, понятно. И хотелось бы узнать, вернемся уже
из Олимпиады в Шымкент. На родину. Да. Именно много вопросов поступает про спортшколы. Как работают спортшколы? Какие результаты за год? Какие достижения у нас за год? Есть ли чемпионы? И сколько вообще выделено средств из госбюджета? Освоены ли они? Да, вопрос актуальный, конечно, это самое интересующее со всех. Естественно, весь спорт, то, что на сегодняшний день все спортшколы держатся на бюджетном средстве, то есть это за счет бюджетных средств, то есть в прошлом году, то есть в этом году бюджет на 13 миллиардов, то есть все у нас на сегодняшний день в Шымкенте есть 29 спортивных школ, из них 16 это Олимпийского резерва, то есть дюшсоры, это КГУ дюшсоры, 3 ШВСМ, это школа высшего мастерства, 5 клубов и 1 ГКП. И еще у нас 3 школы, которые существуют, работают по программе ГЧП. Эти деньги выделены именно по школам. Основные средства у нас зарплата. Задача это ясная. До этого, когда я сказал, мы работаем в трех направлениях. То есть это массовый вид спорта, инфраструктура школы и школа высшего мастерства в трех направлениях. И как раз эти 29 школ на сегодняшний день работают в этих трех направлениях. И чемпионы, вопрос то, что есть ли чемпионы, конечно, есть чемпионы, перед тем, что которые я озвучивал, спортсменов, которые более 70 олимпийских чемпионов мира, которые более 400 воспитанников, которые завоевали на азиатских играх, на чемпионатах азиатских играх. И помимо того, я не буду говорить о том, что чемпионат Казахстана само собой. Естественно, поэтапно, то есть каждый спортсмен сперва выигрывает чемпионат Казахстана, соответственно, его попадает в сборную Казахстана, после него участвует на азиатских играх. И дальше. Конакта спорт баскарма башысының орынбасары отыр. Кандай дәуір сауалыңыз болса, мархабат, жолдаңыз. Мы продолжаем наш эфир. Ермек Аманжулов, скажите, пожалуйста, давайте уже перейдем к конкретике, к цифрам. И если можно, по фамилиям, я не знаю, кто достиг достижений. Просто много жалоб идет на спортшколы. Говорят, что вот не хватает, там не хватает. А деньги, говорят, выделяют. Как здесь ситуация? Ну, не совсем согласен, но я, конечно, озвучу. Да. В принципе, как я до этого на казахском сказал, вообще начинается вот чемпионат Казахстана. Так. Вот в прошлом году, я тут по цифрам, если сказать, в 2020 году, если у нас чемпионат Казахстана выиграли 613 чемпионат Казахстана, в 2021 году, мы выиграли 1262. То есть это на два раза больше. Это что говорит? То есть на сегодняшний день спортивные школы работают. Чемпионат Казахстана это участвует непосредственно наших 16 школ. Которые, выше чем? Да. Потом, помимо того, уже после школы, которая ШВСМ, это высшее спортивное мастерство, это чемпионаты Азии, как раз оттуда. То есть воспитанники дюшсоры передают своих детей на группу ВСМ, они участвуют в высшее спортивное мастерство. То есть у нас три школы ШВСМ, чемпионаты Азии в прошлом году, в 2020 году 5 чемпионатов Азии было выиграно этих медалей золотых, то есть в 2021 году 84, это 16 раз больше даже, скажем, да, то есть 8, да, порядка 50 раз больше. Из них могу озвучить, то есть первое место в чемпионате Азии в прошлом году никаких мест не было, в целом за 2021 год 36 золотых медалей. Ну, то, соответственно, второе место в 2020 году только 2, а в 2021 году 30. Ну, перейдем к чемпионатам мира. До этого, когда сказал я на казахском языке, более 70 чемпионатов медалей мира участвовали. Из них первое место, 30 первых мест, в 2020 году вообще не было. В 20-м не было, не да? Выиграли, но да. Там еще и пандемия. Да, пандемия была, да. Еще второе место в 2020 году не было. Мы 24 второе место. И третье место. В 2020 году 1/3 бронзовое место было, а в 2021 году 24. Опять же, повторюсь, то есть то школы, то, что работает, не работает. На сегодняшний день все эти результаты по совокупности, то есть баланс орналкогенная баланса,
Соответственно, тренерам дают их заслуженный мастер, тренер, там, мастера спорта. То есть за 2020 год у нас заслуженный мастер спорта РК Казахстан не было. В 2021 году 3 у нас. Мастер спорта международного класса за 2020 год у нас 8 было, за 2021 год 19. Мастер спорта Республики Казахстан, то есть в 2020 году 62, в 2021 году 167. И кандидаты мастера спорта в 2020 году у нас 171, за 2021 год это 322. Да. У нас есть телефонный звонок, давайте его примем, потом мы уже перейдем к другим темам. Слушаем вас. Здравствуйте. Салиметсиз. Говорите, мы вас слушаем. Уважаемые телезрители, когда вы звоните к нам в студию, пожалуйста, убирайте громкость телевизора, чтобы мы могли вас слышать по телефону. Я құрмет көрермен, хабарласқан кезіңізде теледидардың дауысын басып қойыңызды өтінеміз, өйткені жаңғырықтан дауысыңыздың естілмейтін және байланыстың үзіліп кететінін ескерте кетсек. Ермек Аманжолұлы, қазір енді спорт мектептері туралы одан шыққан жаңағы чемпиондар жайлы айтып отырмыз ғой. Дәл қазір бізге келіп отқан сұрақтарға қарап отырсақ, мынау пандемия кезінде қазір енді қызыл аймақтамыз ғой. Қызыл аймақта спорт мектептері қандай режимде жұмыс істеп жатыр? Осыны да түсіндіріп өтсеңіз. Сұрақ өте жөнді. Біріншіден бізде осы спорт мекемесіне қарасты мекемелерде жаттықтырушылар мен балдарда қазір вакцинированный балдарымыз бар. Спортшыларымыз, оның ішінде тренерлеріміз де өзі былай айтқан кезде 100%-ға таяп қалған тренерлеріміз вакцинированный, то есть олар жаттығу мүмкіндігі бар. Қазіргі санитарлық врачтың қаулысына сәйкес, мынау шаршы 20% толтырумен қазір жаттығу жұмыстары басталып кетті. Яғни осы жуырда ғана осы біздің спорт мекемелеріне қарасты өзінің қаулысын шығарды мекемелерге. Стоишы, яғни осы залда 100 адам жаттығатын болса, оның 20-сы, 20%-ысымен жаттығу жұмыстарын жүргізуге болады деп. Бұл жерден біз өзімізде хатпен шыққан болатынбыз, себебі алда әлем чемпионаттары бар. Содан кейін мынау қысқы спорт түрлері бар деген секілді. Содан кейін бүгінгі таңда осындай режиммен жұмыс жасап жатырмыз. Бұл тек қана спорт мектептерін емес, бүгінгі таңда жан басына шаққанда қаржыландыру бағытындағы спортшы, спорт мектептер. Содан кейін мына ГЧП программасын істеп жатқан мектептер жұмыс жасап жатыр осылай. Жан басына қаржыландыру бойынша айтып қалдыңыз ғой, қазір бізде қалай жүріп жатыр бұл? Бағана сұрақ, бүгінгі таңда спортшыларды, бүгінгі жас ұрпақ спортпен қызығады ма деген Шудин мырзаның сұрағы міне осыған келіп отыр. Себебі бүгінгі күні мен аузымды толтырып айта аламын, көкейімді толтырып айта аламын. Бүгінгі таңда Шымкент қаласы спортпен шұғылданушылардың саны өте көп. Сол себептен бұл программамыз бүгінгі таңда жан басына шыққан программасы кәсіпкерлер тарапынан да өзлерінің тойханаларын мынау осы спорт ғимараттарына ауыстырып, нысаналық бағыттарын сөйтіп ол жердегі мынау күрес спорт түрлерімен өз көзімен көрген және жекпе-жек спорт түрлерімен өзі сол бағытта жасап жатқан кәсіпкерлер де бар. Көп кәсіпкерлеріміз бүгінгі таңда осы қашықтықта орналасқан, Шалғай аудандарда орналасқан мекенжайларға барып, сол жерде барып, мынау тойхана болсын, сол жерде бос жатқан ғимараттарды алып, жалға алып, ямаса сол жерге ғимарат салып, сол жердегі мынау балаларды бағалып, бүгінгі таңдағы осындай жұмыстармен жасалып жатыр. Яғни былтырмен салыстырған кезде, былтыр өзі жылдың пробный ретінде осы жан басына шаққанда қаржыландыру бағытындағы спортшыларды тарту, спорт мекемелері ашу бойынша жұмыс жасаған болатынбыз. Ол жерде 439 миллион көлемінде үкімет тарапынан қаржы бөлінді, толығымен игерілді. Яғни бұл жерде кәсіпкерлер мен және балдардың жұмыстары жақсы деп айтса болады. Енді биылға 2022 жылға 2 миллиардтан астам қаражат қаралып отыр. Оның барлығы болашақта осы қазіргі кәсіпкерлер Шымкент қаласындағы мынау салауатты өмір салтын сақтау бағытындағы және осы спорт түрлерін дамыту бағытындағы жұмыстарын жасап жатыр. Ол қазіргі таңда өзіміздің ресми парақшаларымызда да ол жерде насихаттау жұмыстар жасап жатыр. Яғни бүгінгі таңда жұмыс жасайын дейтін кәсіпкерге де әрине барлық заңдылық талаптарды сақтай отырып және санитарлық нормаларды сақтай отырып заңдылықтар отырып ғимараттарын спорт бағытына жасап жататын болса, олар бүгінгі таңда жақсы жұмыс жасауға мүмкіндік бар. Ну, один из важных таких вопросов – это футбол в нашем городе, да и не только в нашем городе, в стране. Как у нас ситуация?
Ну, вопрос. Что с урдабасы? Конечно, много вопросов поступает к нам. Очень такой актуальный, болезненный. Почему? Потому что, как вы сами сказали, что урдабасы на сегодняшний день имеет ряд проблем. Это финансовых проблем, это долги, долги перед работником. Недавно я дал интервью, именно брифинг был, встреча с родителями, также с работниками. В целом, то есть ряд проблем именно денежных, есть долги перед работником и перед налогом. То есть на сегодняшний день ведется огромная колоссальная работа со стороны акимата, со стороны управления. То есть на сегодняшний день поставлена задача перед АО «Ордабасы», чтобы они рассчитались со всеми работниками. Конечно, тяжело будет, но точную сумму пока не буду озвучить, потому что до 1 февраля они сдают отчет. После этого будет уже ясно конкретная цифра именно по налогам. По зарплате, естественно, конечно, есть ряд вопросов, это уже известно. На сегодняшний день прорабатываются варианты по выплате работникам и спортсменам заработной платы. То есть, соответственно, как я прежде до этого давал интервью, огромная работа ведется по юридической, финансовой работе и, конечно же, с предпринимателями. Мы ищем спонсоров. На сегодняшний день есть несколько вариантов. И думаю, что в ближайшее время после уже отчета Ордабасы цифра озвучится и примем решение. А тренировки идут сейчас? Да, на сегодняшний день спасибо спортсменам, которые на сегодняшний день они работают непосредственно. А выступают они еще? Нет, это самое сейчас, пока вы знаете, сейчас зимой, то подготовительные учебно-тренировочные сборы сейчас, только тренируются, конечно, соблюдая санитарные все нормы. А на, если денег нет, как они? Честно, сейчас... На честном слове? Нет, вы до этого, вот когда я встречался с тренерами, работниками, мы, опять же, с акиматом совместно и управлением было принято решение, то есть на сегодняшний день, что тренера, чтобы не ходили, мы их устраиваем на работу в футбольную академию. Эта футбольная академия у нас работает в ГКП, то есть мы можем туда устроить временно. То есть они будут получать заработную плату, то есть тренер будет уже получать ту зарплату, которую раньше получал, когда уже вопросы с налогами решит Ордабасы, они могут свободно перейти. Пояснительно-разъяснительная работа была проведена. Есть более, так скажем, 15, даже до 20 тренеров сейчас на сегодняшний день устроились в школу, то есть это самую футбольную академию, и также тренируют своих детей. А целесообразность есть? Смысл есть продолжать вот это вот все? Смысл... Победы, голы... Надежды есть на Ордабасы? Конечно, это самое, никому не выгодно, что Ордабасы уйдет в банкротство. То есть на сегодняшний день принимается ряд решений. Это один вопрос. То есть мы сейчас юридически, как я до этого сказал, вопрос решаем. И другой, работаем со спонсорами. Спасибо. Түсінікті. Бізде сұрақ келіп жатыр, на Қажымхан стадиондары қандай режимде жұмыс істейтіні жайлы. Барып жаттығаламыз ба, ашып тұрма дейді. Әрине, Қажымхан стадионы өзі ол сағат таңғы 8-ден бастап кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс жасайды. Жұмыскерлер, қызметкерлері негізінде сағат 9-дан кешкі сағат 7-ге дейін жұмыс жасайды. Ал ашықтық бағана ашық кезі ол таңғы 8-ден бастап кешкі 8-9-ға дейін жұмыс жасайды. Ол жердегі негізінде бұл Қажымхан стадионы біздің мынау ШВСМ спортсмендерінде, себебі ол олимпийский нормаларға сәйкестелініп жасалған, сол себептен ол жердегі тренировкалық жұмыстар мынау жүгіру алаңы болсын, секіру алаңы болсын, үнемі мынау жеңіл атлетика спорт түрлері бойынша жерде толық қамтылып тұрады. Біз қарапайым тұрғындарға, өзіміздің келушілерге қарай тек сол тренировкаға дейін, тренировкадан кейін уақыттарын бөліп жатамыз. Ал жаңағы ашықпен кіре ма? Әрине, ашықпен кіреді. Әрине, тек қана ашық бағдарламасы бойынша. Және егер алаң толған болжақта, 20% толтырумен ғана жұмыс жасайды. Егер одан көп болатын болса, әрине, бұл кішкене кіргіздірмейді. Себебі біз санитар санбұрасын талын сақтауымыз қажетпіз. Скажите, пожалуйста, в чем мы сильны и в чем наши слабости именно в спорте?
Вообще... Да еще пандемия нанесла такой удар, на самом деле. Ну, не расслабились? Нет, я скажу, вот то, что прежде до этого я когда отчитывался, то есть вот эти результаты, по-моему, мы работали, все, соблюдая, естественно, все санитарные нормы, и достигли таких результатов, так думаю, да? Ну, то есть на сегодняшний день юг всегда славится чем? Это единоборством. Вы знаете, то есть да, боксом даже. А как у нас с боксом дела, кстати? Есть ли у нас боксер? У нас есть, конечно. На сегодняшний день это у нас, как до этого сказал, то есть это самое, у нас город Шымкент вообще славится видом единоборства, то есть это самое. И те спортсмены, которые мы выиграли в Олимпиаде, ну так, бронзовую приз, медаль взяли в Олимпиаде, это наши каратисты оба, то есть это олимпийцы, так скажем. И помимо того, что когда чемпионаты мира, да, Сабырхан Махмуд Сабырхан у нас вице-чемпион чемпионата мира, серебряный призер, то есть это самое, вы знаете, он из молодых перспективных спортсменов, которые в будущем будут участвовать в следующих Олимпийских играх. До этого Чонтей тоже, Юлдашев Данияр, у нас Данияр, вы знаете, он каратист, то есть да. Он, да, он участник Токийской Олимпиады. Хан Ксения, пауэрлифтинг, то есть это самое, есть джиу-джитсу, короче. Да, есть... Ермек Аманжелович, я прошу прощения, давайте мы примем телефонный звонок и продолжим, хорошо? Слушаем, сорвалось. Что вас травит? Касымбаев Халдар, то есть джиу-джитсу спорт турнир бойынша былай қарасаң, то есть если так смотреть, то есть в чем славится, в чем наша южная, то есть это самое виды по единоборству. Ну, да. Ну конечно, мы большой уклон в основном делаем на олимпийские виды спорта, и где надеемся достичь высоких результатов. Есть молодежь, да, есть резерв. Түсінікті. Бізге көптеген ата-аналардың жазып жатқаны, қазір көбінесе спорт мектептерінде, но үйірмелер ақсыз, е? Тегін, е? Тегін көбінесе. Ал ақылы спорт түрлері бар ма бізде жалпы? Негізінде біз баған әлгінде айтып кеткенде, мысалы бізде 29, именно осы біздің спорт басқарма қарасты 29 спорт мекемесі бар, осылардың барлығы тегін спорт түрін көрсетеді. Яғни әрине көп сұрақ туындайды, осы сіздер мекемелеріңізде ақылы спорт түрі ақша қанша төлейміз дейді. Ол ешқандай төлеудің жоқ, ата-аналар келеді өзінің сол жас ерекшелігі бойынша спорт түрлеріне қарайды. Бүгінгі таңда бізде осы үлкен қазір сайтты жұмыс құрастырып жатырмыз. Бүгінгі таңда кішкене мақтамсалар етерлік айтып кетейін, яғни әр спорт түріне байланысты бала жас ерекшелігі бойынша таңдайды. Яғни мысалы күреске 5 жасында суға, плавания мен гимнастикаға баратын болса, ол 5 жасында күреске барамайды. Яғни 5 жасында самалы өшкенен кейін ғана барылады. Сол себептен осы біздің өзіміздің қазір бір сайтымыз ашылғалы тұр жуырда. Яғни ата-ана өзінің несін, баласын, жасын жазады. Содан кейін ол жерде жасын жазғаннан кейін қай жерде жаттыққысы келеді, соған байланысты спорт түрлері тізімі шығады. Сөйтіп ата-ана өз таңдауы алады. Қай жаста қай спорт түріне қатысуға болатынын сіз шығады ғой, иә? Дәл өз, дәл өз. Ол сайт қашаннан бастап жұмыс істейді? Осы қазір біз сол мекемелердің ақпараттарын жинап жатырмыз. Ол жерде бүткіл ақпараттың бәрі сол жерде тұрады, ол яғни сол жерде. Яғни ата-анаға тікелей, ана қосымша бағанаға да өзіңіз сұрақ қойылмайды да ол жерде. Балам мынандай қай спорт түріне жаттықса болады, ол тегін ба, осыдан кейін ол меке қай жерде орналасқан деген сұрақтар туындамайды. Ол сайтқа кіреді. Ол жерде тек баланың несін полын таңдайды, ұл қыз деген қызды таңдаса, содан кейін ол жердегі жас ерекшелігін көрсететін болса, қызға қатысты спорт түрлері шығады. Мысалы гимнастикадан жүзуден бастап, каратесіне дейін бар, сойқанға сол спорт түрлері басады. Содан кейін ол жерде өзінің дислокациясын жазып жатқан жағдай болатын болса, сол төңіректегі қандай жақын жердегі спорт мекемелері шыға бастайды. Одан бөлек ол таңдап алғаннан кейін ол жерде кәлігі біз ары қаратай жұмыс жасасақ, ары қаратай сол қазір тренерінде талқындап алуға мүмкіндік болады. Ол жерде мысалы жаттықтырушының бұрынғы результаттары, оның квалификациясы, яғни мастер спорта ма, заслуженный тренер ма деген ақпараттар бәрі түгел танылады. Яғни біз қазіргі спорт осы ата-анаға жақындау мәселесі бойынша деген жұмыстар. Біз жалғастырамыз, құрметті көрермен, тікелей эфирдеміз, 21-44-50 байланыс телефон номеріміз. Приветствуем всех тех, кто только что присоединился к экранам своих телевизоров, уважаемые телезрители. Мы работаем в прямом эфире, у нас в гостях Ермек Аманжолович Дарменов, он же руководитель, заместитель руководителя управления спорта по городу Шымкент.
Тайлах будете руководителем. Вот. И мы с вами еще до эфира говорили о программе подушевого финансирования. Буквально где-то месяца два-три назад мы с Максутом Перенебаевичем Исаховым, тоже он показывал те спортивные залы, где могут родители, которые зарегистрировали своих детей на сайте, то есть они могут бесплатно проходить тренировки, чему-то обучаться. Как эта работа сейчас продолжается? Сколько человек получает бесплатные тренировки? Сейчас, на сегодняшний день, то есть до этого, когда я пацановой сказал, в 2021 году на подушевое финансирование выделено было 439 миллионов. Ермек Аманжелович, я прошу прощения, у нас телефонный звонок, зритель важнее. Конечно. И мы продолжим. Здравствуйте, саламат сизба. Здравствуйте, я хотела спросить, а у нас есть бесплатные тренировки самбо? Самбо. У вас есть вопрос? Конечно. Есть у нас, конечно, у нас на сегодняшний день существует 18-я школа, это где есть виды самбо. Это находится в районе спортивный микрорайон. То есть есть в нескольких видах, то есть по Кунаево, 10-я школа самбо, то есть это самое, где... Теген, да, теген спорттерлер бар, ожеда келп, сала ожеда. Жаттықтаса болады ожеда. Яғни, спорт басқармасына хабарласа, біз толыққанды ақпаратты берем, және баланы орналастыруға жағдай туындаймыз. Колл-центрлеріңіз бар? Жоқ, жаз болса, мен телефонына звондай саласың, 36-51-02. Угу. Телефон 36-51-02. 36-51-02. Да, 51-02. И в продолжение нашей темы по душевому финансированию. То есть в прошлом году, в 2021 году, то есть программа по душевому финансированию был дан старт. То есть, и как я до этого говорил на казахском языке, многие предприниматели свои тойханы перенаправили спортивное сооружение, и было выделено энная сумма, это, если точнее, 439 миллионов. На сегодняшний день, на 2022 год, принимается сейчас очень много заявок, то есть только заявки принимаются. На сегодняшний день поступило более 150 предпринимателей, которые изъявили желание по видам спорта открыть свои спортивные школы, спортивные комплексы, где будут культивироваться спортивные мероприятия, так скажем, да, или же тот же шахмат, тот же борьба. Да, естественно, все эти тренировочные процессы, эти кружки бесплатно будут, так как на каждого ребенка выделяет со стороны государства энную сумму. Ну, если поточнее, зависит от спорта. Да, да, в зависимости от вида спорта, начиная от 11 до 15 тысяч тенге. Понятно. У нас есть телефонный звонок. Саламат сизба. Я лучше петты, бағана сұхатта салыңызды айтқан едіңіз. Бұқаралық ақпаратқа да ерекше көңіл бөліп жатырмыз деп. Бұл енді президенттік тікелей тапсырмасы ба, бұқаралық ақпаратты дамыту. Нақты қандай іс-шаралар атқарылып жатыр? Бірнеше іс-шара екенін айтып едіңіз, бірақ нақты тоқталмадыңыз оған. Бұқаралық спорттар бойынша. Бұқаралық спортты дамыту жолында. Иә, нақты бағана айтып өттім, бұқаралық спорттың біздегі өзі спорт түрлері бойынша жасалынатын өзі іс жоспар құрылады. Әрі осы бұқаралық спорттың өзінде де мен әлгінде кімнің айтып өткендей, мысалы, алдыңғы жылы әкімшіліктің тарапынан ұйымдастырылған тікелей қала әкімі Мұрат Сембековичтің бастамасымен бізде мысалы жастар лигасы жасалған болатын. Жастар лигасы ол 2021 жылы білесіздер, ол әр чемпиондарға 20 миллиондай қаржы бөліп, ол қаржы тікелей осы жеңіп алған мектептердің өзінің жабдықтарын алуына қаражат жұмсалынатын деп келісіммен жасалып, кәсіпкерлер арқылы қаржылай бөлінген болатын. Яғни бұл жерде 4 спорт түрі бойынша осы жарыстар өтті. Бұл жерде футбол, баскетбол, волейбол және шахмат спорт түрлері бойынша. Биыл да сол бастаманы бастап отырмыз. Бұл жерде себебі айтып отырмын ғой, бағанағы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауында айтап өткендей, бұқаралық спортты дамыту бағытындағы үлкен салауатты өмір салтын сақтау бағытындағы жұмыстардың аясында жасалып жатқан жұмыстар дейміз, жасап жатырмыз бұл жерде. Осы биылғы жастар лигасында біз
ну, вуз суздарын арасында да жатқыздар өткіздік. Осы төрт спорт бойынша оның нәтижесінде шығарып, жеңімпаздар анықталып, осы қателеспесем, бізде осы төрт жоғары оқу орны бар, және 26-дай бізде орта оқу орындар бар, солардың бәрі жарыстар ұйымдастырылып, осы жерде жеңімпаздар анықталған болатын. Бұның барлығы салауатты өмір салтын бағытындағы. Әрине, бұдан бөлек бізде жүгіру, велосипедпен жүгіру, марафондарымыз бар ұйымдастырылып жатқан. Содан кейін балалардағы аула клубтары арасында бүгінде жоспарлар қойып жатырмыз. Қазіргі білесіздер, алаңшалар ашып жатқанда бүгінгі жоспар қойып жатырмыз. Осы жерде де аулалардың арасындағы кішігірім спорт, мысалы волейбол болсын, футбол болсын, сондай тіпті қазір биыл жоспарлап отырмыз жалпы. Мынау не дейді, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеу керек деген бағытта да біз ұстанымда отырмыз. Себебі сонша алаңшалар жасалып, олардың бос тұрмауына бүгінгі таңда біздің осы спорт басқармасы үлкен жұмыстар жасап жатыр. Юрий Команджолович, скажите, пожалуйста, такой вопрос. С национальными видами спорта как у нас обстоят дела и какие результаты? Вопрос очень хороший. Вы знаете, в 2018 году мы отделились. В свое время было у нас один национальный вид спорта. Это когда был Южно-Казахстанская область. Та школа, которая имела огромную базу, которая имела свои лошадей, своих спортсменов, они ушли в Туркестанскую область. Шымкент остался, так скажем, ни с чем. То есть с 2018 года мы создали, то есть открыли новую национальную школу, национальным. Там же культивируется спорт, это Конкорд, Тоғыз Құмалақ, Қазақша Күрес, Көкпар, Бәйге Шабыс, то есть это самое, вот эти виды ұлттық спорт түрлері бойынша. То есть и в этом году есть, хочу даже похвастаться, то есть молодежь был собран, то есть, которую собрали молодежь и начали показывать результаты. То есть в этом году мы стали вице-чемпионом Казахстана, то есть второе место. То есть за такой короткий срок, на сегодняшний день достичь таких результатов. То есть дефицита в тренировках ни в чем нет? Дефицитов именно тренеров есть, конечно, мы работаем над них. То есть мы берем своих воспитанников, когда в свое время они уже оттренировались, играли в сборной Казахстана, играли в составе сборной области при Южно-Казахстанской области. Сейчас они приходят к нам в Шымкенте, работают. Единственное, сейчас мы работаем именно по приобретению лошадей. То есть, конечно, это большой результат дает лошади на сегодняшний день. Тот же Кокпар, тот же Байге Шавс и тот же Конкорд Спорт. Спасибо вам большое. Ну, я надеюсь, что тренеры, которые работают в национальном виде спорта, мне клад нормально. Конечно. Да. Уважаемый телезритель пишет на наш WhatsApp о том, что... Ой, прошу прощения, на наш Instagram, почему не работает наш WhatsApp. Да, приносим извинения, временные у нас технические неполадки. Буквально через несколько дней наш WhatsApp заработает. Угу. Спасибо вам большое, что пришли. Время нашего эфира подошло к концу. Сөз соңында айтарыңыз болса. Сөз соңында айтатын, жалпы құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, қазіргі біздің ел президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлына айтқандай, салауатты өмір салтын сақтау барысында үлкен жұмыстар жасайық. Оның бәрі тек спортқа байланысты азаматтар жасауымыз керек, оны ел болып бірге жасауымыз керек. Біз бағанағы қазақтың нақыл сөздерінің біреуі, ауырып ем іздегеннен гөрі ауырмайтын жол іздейік. Жалпы осы спортты дамытуға әр Қазақстанның үлесі көп деп ойлаймын. Сау саламатта өмір сүрейік. Рахмет тағы да келгеніңізге, жұмыстарыңыздан тек қана сәттілік тілейміз. Қадірмен көрермен, біз осымен эфирімізді аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Эфир телеканала «Утрар» продолжается. Уважаемые телезрители, завтра в 20:00 главный врач Шымкента Бахытжан Жолдасбекович Пазылов. Готовьте свои вопросы.